Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті қоры мен Қарағанды облысы әкімдігі ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Қарағандыда мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған тігін шеберханасы ауқымды жаңа жобаны қолға алуда. Қаламызда заманауи әлемдегі білім мен ғылым атты дәстүрлі халықаралық ғылыми-практикалық конференция жұмысын бастады. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қазақстан Республикасы тұңғыш президент қоры мен Қарағанды облысы әкімдігі ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Ғылыми техникалық, гуманитарлық және жастардың өзара байланыс саласындағы ынтымақтастықты ілгерілету бағытындағы келісім шарт алдағы уақытта өңір жастарының интеллектуалды потенциалын ашуға септігін тигізбек. Қарағанды өңірі елбасының қорымен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойған алғашқы облыс. Салтанатты шараға арнайы келген аталмыш қордың атқарушы директоры аймағымыздың алғашқылардың бірі болып таңдалып алынғандығы тегін емес екендігін айтты. Қанат Жұмабаев Нұрсұлтан Әбішұлы еңбек жолы басталған аймақ қашанда маңызды деп ықыласын білдірді. Бүгін біз сіздердің аймақтарыңыз үшін маңызды зор ынтымақтастық туралы келісім шартқа қол қойғалы отырмыз. Өздеріңіз білетіндей, қазір әлем дамудың төртінші кезеңіне өтті. Ақпараттық технология заманына талабына төтеп беру үшін білімді жастар қажет. Елбасы биылғы жолдауында адам капиталын дамыту туралы ерекше тоқталған болатын. Біздің қор осы талантты жастарға әрқашан демеушілік көрсетеді. Қарағанды жастарын әрі жобаларын ала келген елбасы қорының келуіне облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те қуанышты екенін жеткізді. Аймақ басшысы арқа өңірінің жастары президент қамқорлығын тиімді пайдаланып, бар күш-жігерін еліміздің дамуына жұмсайтындығын айтты. Аталмыш қор жұмысы талантты жастарды қолдауға, әлеуметтік жобалар және азаматтық бастамаларды дамытуға, бәсекеге қабілетті сараптама талдау орталығын дамытуға бағытталғанын атап айтуға жөн деп есептеймін. Бүгінгі жиынның жұмысы нәтижелі болып, облысымызды одан әрі дамыту жолында өз пайдасын тигізетініне біз сенімдіміз. Жылы лебіздерден соң қосшақ кездесудің ресми бөлігі, яғни ынтымақтастық меморандумына қол қойды. Тұңғыш президентіміздің қоры жастардың қабілетін ашумен қатар қайырымдылық істермен де айналысады. Айта кетейік, бұл қор көп жылдан бері дарынды жастарға қолдау көрсетіп келеді. Мәселен, былтырғы жылы 73 іс-шара өткізілсе, оның 42 жобасы жастарға арналған. Қарағандыда жұмыс сапары барысында қордың атқарушы директоры Қанат Жұмабаев «Мен білікті маманның» жобасының шеңберінде жергілікті музыка мектебіне 3 миллион теңгенің сертификатын тапсырды. Жанай Дармайкен, Олжас Қаппасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыға Жапонияның Қазақстандағы елшісі Итиро Кавабата келді. Құрметті қонақты облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков қарсы алды. Аймақ басшысы елшіге өңірдің әлеуметтік-экономикалық жағдайы мен жергілікті биліктің атқарған жұмыстарын түсіндіріп берді. Жиын барысында күншығыстық қонақ жапондықтардың жергілікті кәсіпкерлермен бірлесе жұмыс атқаруға ықыласты екенін жеткізді. Елшінің айтуынша, Қарағандыға ресми сапармен бірінші рет келіпті. Ал өзі өткен жыл аймағымызға бейресми түрде 3 рет қатынаған екен. Ол Карлакта болған жапондық репрессия және әскери құрбандардың зираттарына барып қайтты. Сондай ақ Спасскідегі мемориал мен Долинкадағы саяси құрбандардың мұражайында да болып келді. Итиро Кавабата қазақстандықтардың қиын күндердегі естелік ескерткіштерді жойып жібермей сақтағанына риза болды. Сонымен қатар инвесторларға тиімді жағдай жасап жатқанын да тілге тиек етті. Мен барлық жағынан жоғарғы мүмкіндіктерді қарастырып отырып, Қарағандының дамуы мен өрлеу жолдарын бірлесе табамыз деп ойлаймын. Әсіресе бизнес пен экономика және басқа да салаларда. Облыс әкімі елшінің сөзін қолдап, аймағымыздың еліміздегі индустриалды орталығы екенін де атап өтті. Оған қоса қарағандылық студенттердің мемлекетіміздің әр жерінде қызмет атқарып, маман ретінде жоғары бағалануда. Өндірісті өңір жапондықтармен әріптестік орнатуға әзір, дейді Нұрмұхамбет Әбдібек. Для нас, думаю, что есть тут перспектива поработать с... Бізде жапондық әріптестерімізбен бірлесе жұмыс атқаруға байланысты түрлі салалар бар. Сондай-ақ өзіміздің өндіретін ауыл шаруашылық тауарлары экологиялық таза және сіздерді қызықтырады деп ойлаймын. Бұл өнімдерді өндіруді алдағы уақытта дамытуды жоспарлап отырмыз. Қазақстандық брендті шетелге шығаруға біз дайынбыз.
Жапондық елшімен жергілікті атқарушы билікте достық қарым-қатынас екі жаққа да тиімді болатынына өзара келісті. Шенеуніктер ұзақ мерзімді әріптестік орнатуға мәмілеге келіп, естелікке суретке түсті. Жаңабек Наров, Олжас Қаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қайырымдылық адамгершілік белгісі. Шаһарымыздағы мүмкіндігі шектеулі жандар жұмыс істейтін тігін шеберханасы ауқымды жобаны қолға алуда. Көмекке мұқтаж науқас жандарға қолдау көрсету үшін кәсіпкерлер қайырымдылық акциясын ойластырыпты. Жұмысын енді ғана бастап жатса да үлкен істерді жоспарлаған тігін фабрикасының еңбеккерлерімен арнамыздың тілшісі тілдесіп қайтты. Жақында ғана жұмысын бастаған тігін орталығында бүгінде 30-ға жуық адам еңбек етуде. Олардың арасында мүмкіндігі шектеулі жандар да бар. Солардың бірі Ирина Степаненкова. Үшінші топтағы мүгедек үстігімен 20 жасынан бастап машықтанып келе жатқандығын айтады. Көп жылдық тәжірибесі бар маман Үміт жолы фабрикасына шақыртылып еңбекке тартылғанына қатты қуанышты екендігін білдірді. Мен бұл фабрика ашылған күннен бастап жұмыс жасап жатырмын. Бұған дейін мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған тігін орталығында қызмет атқардым. Мұнда келгеніме қуаныштымын әрине. Орталықта барлық жағдайлар жасалған, тігін машиналары да жаңа, жұмыс істеуге ыңғайлы. Спорттық киімдер тігетін орталық мүмкіндігі шектеулі жандарға көмек көрсету мақсатында ауқымды жобаны бастап отыр. Фабрика дайындап шығаратын өнімдер сатылымға қойылып, одан түскен қаржының бір бөлігі көмекке мұқтаж жандарға беріледі. Мекеме басшыларының айтуынша, бұл акцияның ерекшелігі бір реттік еместігі. Қайырымдылық шарасы үздіксіз жалғаса бермек. Жобаны көктемде көпшілікке таныстырып, тұсауын кесуді жоспарлап отыр. Біз өзіміз Индиядан, Үндістаннан тікендер алып келейік деп отырмыз. Тікендерді алып келгеннен кейін олардан тігілген футболкаларымызды, соларды сатып, содан шыққан ақшаны сол жаңағы неге благотворительность жіберу мақсаты отырды. Социальный көмек, біз акцияны жүргіземіз. Акция жүргізгеннен кейін басты партнерларымызбен фонд ашылады. Ол фондты біз жариялаймыз, қашан қай уақытта ашылатын. Қазір өзіміз социальный сол проектқа байланысты болып тұрды бәрі. Сондай-ақ мекеме басшылары тігін орталықтарын кеңейту мақсатында дизайнерлерін Италияға оқуға жіберуді жоспарлап отыр. Қазіргі уақытта атаулы өнеркәсіпте 21 істігу машинасы жұмыс істеп тұр. Орталық жетекшілерінің айтуынша, фабрика жылына 80 миллион теңге көлемінде өнім дайындауға қауқарлы. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыға әділет министрінің орынбасары Зәуреш Баймолдина келді. Шара аясында жиын ұйымдастырылып, вице-министр жергілікті атқарушы билік өкілдерімен бірге елбасының жолдауын талқылады. Вице-министрдің айтуынша, Қазақстанның 2030-2050 бағдарламалары және ұлт жоспары жасалған. Енді осы шаралар бойынша еліміздің даму тетіктерін қарастыруға жетті. Жиын әкімдіктегідей стандартты үлгіде емес, еркін түрде жалғасты. Заңгерлердің айтуынша, жолдауда ел экономикасын дамыту мәселелері көбірек қарастырылған. Бизнестегі бәсекелестікті арттыру, жаңа технологияны енгізу, ғылым-білім, медицина, бар салаға қатысты жаңғырту шаралары бар. Елімізде кім білікті, білімді қолынан іс келетін болса, бар шаруаны дөңгелетіп әкетуге болады. Елбасы үндеуінде де заманауи мамандықтарды қолдау қажеттігі ескертілген. Табиғат заңында да кім күшті сол жеңеді. Ал адам бәсекелесінен мықты болу үшін ақылды, білімді, парасатты болу керек. Әркім өз мамандығын, кәсібін жете меңгерсе, ол да басқалардан озық тұрады. Жолдауда да осындай білікті мамандарға, кәсіпкерлерге қолдау шаралары белгіленген. Мемлекет биылғы жылдан бастап 3-ші модернизацияны жүзеге асырмақ. Сондай-ақ басқару тетіктері де демократиялық үлгіге көшірілу жобалары жасалған. Жолдауда сандық технологияны жетілдіру, ұсақ шаруаларды ірілендіріп, кооперативтер құру жоспарлары да белгіленген. Сонымен қатар, әр саланы өркендету жоспарлары да бар. Енді құзырлы органдар мен жергілікті атқарушы билік осы бағдарламаларды жүзеге асыру қажет. Третья модернизация Казахстана. Глобальная конкурентоспособность. Қазақстанның үшінші модернизациясының басты міндеті жаһандық бәсекелестікке төтеп беру. Елбасы елімізді дамыту жолында 5 негізгі факторға тоқталған. Елбасының тапсырмасын барлық қазақстандықтармен қатар қарағандылықтар да орындауға тиіспіз. Елбасы жылдағы жолдауында еліміздегі барлық саланы сүзгіден өткізіп, жаңа тапсырмалар ұсынады. Бұл жолғы үндеуінде мемлекеттің демократиялық бағытта дамуы жоспарланған. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал ағымдағы жылдың басында елімізде үлкен саяси өзгерістер орын алды. Президент ұсынған өзгерістер мен жоспарлар бүгінде қоғамда қызу талқылану үстінде. Қарағанды аймағының іскер әйелдері мен ұстаздары қауымы да конституцияға енгізілетін өзгерістерді талқыға салып үн қосты. Жиында мемлекеттік билік сатыларындағы құзыреттілікті қайта бөлу реформасы жайында да сөз қозғалды. Іс шара марапаттау рәсімімен басталды. Ал әңгіменің әлқисасы президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың биылғы жолдауына толық шолу жүргізіп, артынша құзыреттілікті қайта бөлу реформасына жеке талдау жасалды. Білім саласының мамандары мен Қарағанды облысының іскер әйелдер қауымдастығының мүшелері дөңгелек үстел барысында өздерінің пікірлерін ортаға салды. Өрлеу біліктілікті арттыру орталығының мамандарының сөздерінше, аталмыш реформалардың қажеттілігі үлкен. Себебі халықтың тұрмыс тіршілігімен таныс адам әр кезде міндетті түрде дұрыс шешім қабылдайды. Біздің институтымызда көптеген шаралар атқарып жатыр. Біздің осы институтымызға Қарағанды облысы бойынша әрбір аудандардан мұғалімдер келіп, өздерінің біліктіліктерін арттырады. Осы біліктіліктерін арттырған уақытта біліктілікті арттыру курсы аясында бірнеше шаралар өткіздік. Кездесуде мемлекет басшысының бастамасымен қолға алынған конституциялық реформаны қарастырды. Қарағандылық ұстаздар ата заңымыздағы өзгерістерге қарсы емес екендігін айтты. Аяжан Ералықызы, Исламбек Оспан, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Ұлт денсаулығы ел болашағының кепілі. Ағымдағы жылы денсаулық сақтау саласын дамыту тұрғысында қабылданған бағдарламалар да адам өмірін жақсартуға бағытталған. Қарағанды облыстық активінің кезекті жиналысы осы медицина саласына арналды. Отырысқа өңірдегі денсаулық сақтау мекемелерінің басшылары мен шенеуніктері қатысты. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаевтың айтуынша, биылғы жылы мемлекет тарапы денсаулық сақтау саласына 68 миллиард теңге бөлген екен. Бұл өткен жылға қарағанда 19%-ға көп. Бөлінген қаржы ең алдымен медициналық мекемелердің материалдық техникалық базасын жақсартуға жұмсалады. Елбасы биылғы жолдауында да осы медицина саласына баса назар қалып, жауапты тұлғаларға нақты тапсырмалар берген болатын. Атап айтқанда, отандық медицинаға ақпараттық технологияларды енгізу, медициналық қызмет көрсету аясын кеңейту үшін мемлекет жекеменшік әріптестік дамыту жоспарларын бекітіп берді. Сегодня у нас состоялся актив области. Бүгін облыс активінің кезекті отырысы болды. Жиын барысында ең бірінші елбасы жолдауындағы ұлт денсаулығына қатысты нақты тапсырмалар талқыланды. Сондай-ақ Қарағанды облысындағы медицина саласының ахуалы баяндалып, алға үлкен міндеттер қойылды. Тағы бір өзекті мәселе енді ғана енгізілгелі отырған міндетті медициналық сақтандыру жайында халыққа түсіндірме жұмыстарын жүргізу жағы қарастырылды. Сондай-ақ облыстық активтің отырысы барысында басқарма басшысы бағдарламалар құжаттарды уақытылы орындау халықтың денсаулық жағдайын жақсартуға мүмкіндік беретіндігін айтты. Ал жаңа қабылданған бағдарлама аясында аймақтағы денсаулық секторын дамытып, бұқара халық қолжетімді медициналық көмекпен қамтамасыз етілмек. Жанайдар Майкен, Исламбек Оспанов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда заманауи әлемдегі білім мен ғылым атты дәстүрлі халықаралық ғылыми практикалық конференция жұмысын бастады. Конференцияға отандық ғалымдармен қатар 100-ге тарта шетелдік автор өз жобаларын ұсынған. Шараның басты қонақтары Жапонияның еліміздегі елшісі Итиро Кавабата мен Америка Құрама Штатынан тәжірибе алмасу бағдарламасымен келген Элизабет Блэкберн болды. Ғылыми конференцияның арнайы қонағы әрі қатысушысы Элизабет Блэкборнның арқа жеріне келгеніне бір жыл болған. Бүгінде қарағандылықтарға тіл үйретеді. Осыған дейін тілші қызметінде болған Элизабет өз шәкірттеріне журналистика саласы бойынша да бар білгенін үйретуде. Қазақ еліне келгеніне аз уақыт өтсе де туған жеріндей болып кетті, дейді шетелдік қонақ. Қазақ еліне келіп, ұстаздық қызмет атқарғаныма бір жылдың айналасы болып қалды. Мен өзім оқушылармен мақтанамын. Қазақстанда керемет жандармен бірге жұмыс жасау мен үшін үлкен мәртебе. Конференцияда мен өзімнің журналистік қызметім туралы баяндама оқимын. Ұстаздыққа да осы саладан бастау алып келдім. Аталмыш конференция биыл 15-ші мәрте өткізілуде. Бұл жолы ғылыми жиынды ұйымдастырушыларға 100-ге жуық шетелдік және 300-ге тарта еліміздің жоғарғы оқу орындарынан жобалар келіп түскен. Шараның басты мақсаты еліміздің және шетелдік ғалымдардың өзара пікір алмасуларына мүмкіндік жасау. Мұнда ғалымдар жетістіктерімен мақтанып, ғылыми зерттеу жұмыстарының нәтижелерімен бөлісе алады.
Мәжілісмен Нұрлан Дулатбеков дағдарысқа қарамастан биылғы конференцияға қатысуға 600-ге жуық адам өтініш білдіргенін айтады. Нұрлан орынбасарұлы аталмыш жиын деңгейінің өскені жағымды жаңалықтардың бірі деп бағалады. Қазір кризис дейміз, соған қарамастан осы конференцияға қатысушылардың санының 600-ге жетуі, бірнеше мемлекеттерден келуі, оның біздің әрқашанда болашақ баспадан көп осындай материалдарды шығарып, оны осы оқырмандарға ұсынатынымыздың барлығы сол біздің болашақтың бұрынғы қалыптасып қалған өзінің жаңағы традициясының, өзінің жолының келе жатқаны мені өте қатты қуантады. Ал Жапон елінің елшісі Итиро Кавабата өзінің баяндамасында биыл елімізде өтетін Экспо 2017 көрмесіне тоқтала кетті. Итиро Мырза әлемдік көрме 2005 жылы өз елінде ұйымдастырылғанын айтты. Сондай ақ елші Жапон халқы мен қазақ ұлты бауырлас болып келеді деп те мәлімдеді. Мен Қарағанды қаласына бірінші рет келіп тұрмын. Арқа жұртын алғаш көрсемде мен жүздерінен жылылық байқадым. Негізі жапондықтар мен қазақтар түр сипаты жағынан, менталитет жағынан бір-біріне жақын болып келеді. Қазақ елі табиғи ресурстарға бай болса, жапондықтар жаңа технологиядан алдыңғы қатарда. Қос мемлекеттің айырмашылығы осы ғана деуге болады. Конференция барысында мемлекетіміздің әлеуметтік-экономикалық мәліметтері мен құқық тарих бағытындағы баяндамалар оқылды. Сонымен қатар ел президентінің Қазақстанды дамыту мәселелерін шешу жолындағы еңбегі мен бүгінгі экономикалық дағдарыстан оңай өту жолы қарастырылған баяндамалар ерекше қызығушылық туғызды. Ұйымдастырушылар болашақта конференцияға қатысушылар саны артып, ғылыми тәжірибелік жұмыс істеудің бағыты айқындала түседі деген сенімде. Аяжан Ералқызы, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен жалғастырайық. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы Братина кубогы жолындағы жорығын жалғастырады. Братина кубогы жоғарғы хоккей лигасының басты жүлдесі болып табылады. Еске сала кетейік, жерлестеріміз 2013-2014 жылғы маусымда аталмыш жарыстың жеңімпазы болып, кубок иегері атанған болатын. Міне осы соғылған шайбаның арқасында жерлестеріміз жеңіске жеткен болатын. Осылайша 2014 жылы Сарыарқа хоккей клубы Рубин командасымен кездесуде үздік өнер көрсетіп жеңіске жеткен болатын. Осы жетістігінен кейін Братина кубогы жерлестеріміздің еншісіне бұйырды. 2013-2014 жылғы хоккей маусымында қарағандылық ұжым рекордтық нәтиже көрсеткен болатын. Жерлестеріміз плей-офф сериясында қатарынан 12 мәрте жеңіске жеткен еді. Осы жетістік әзірге жерлестеріміздің ең үздік нәтижесі болып табылады. Кейінгі жылдары қарағандылық ұжым төмен көрсеткіш көрсетіп жүр. Статистикалық көрсеткішке сүйенсек, осы жылғы жоғарғы хоккей лигасында Сарыарқа командасы 50 кездесу өткізіп, оның 29-ын жеңіспен аяқтаған. Нәтижесінде 102 ұпаймен турнирлік кестеде алғашқы үштікке ілінді. Енді бүгін 24 ақпанда Сарыарқа хоккей клубы плей-офф сатысындағы алғашқы кездесуін өткізетін болады. Жерлестеріміз өз айдындарында Чехов қаласының Звезда командасына қарсы күш көрсетпек. Кездесу алдында қарағандылық ұжымның жанкүйерлері өздерінің сүйікті командаларынан тек қана жеңіс күтетіндерін жеткізді. Хочу, чтобы мы заново перебили свой же рекорд 10 побед в плей-оффе подряд. То есть я хочу, чтобы мы вообще прошли все 12 подряд побед и забрали кубок братьями. Это самая сильная команда, самые дружные болельщики, самые азартные. Поэтому Сарыарқа, Алга вперед и за плей-офф, за кубок братьями. Хочу ребятам пожелать. Ну, во-первых, чтобы они держались, строй, не покидали площадку без победы. Всем-всем здоровья, удачи. Ну, а мы будем болеть от всей души, от всего сердца, так, как мы умеем болеть. Және жаңалықтарымыздың соңында хабарландыру. Қарағанды қаласы әкімдігінің лауазымды тұлғаларының Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызметі туралы, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы Қазақстан Республикасы заңдарының және Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызметшілерінің әдеп кодексінің нормаларын бұзу фактілері бойынша азаматтардың өтініш білдіруі үшін Қарағанды қаласы әкімінің аппараты мемлекеттік мекемесінде 8-72-12-42-58-61 сенім телефоны тәулік бойы жұмыс істейтінін еске саламыз. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөлісіктеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады.
Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.